Өскеменде Оралхан Бөкейдің 80 жылдық мерейтойы аясында республикалық конференция өтті. Жиынға елдің түкпір-түкпірінен кітапханашылар келді. Шара кітапхана 21-ші ғасыр сауаттылығы түрлерін қозғаушы күш тақырыбында ұйымдастырылды. Конференцияда әртүрлі жобалар таныстырылды. АқШ-тың Техас университетінің кітапхана ісі жөніндегі профессоры Дэвид Ланкес көпшілікпен бейне сұхбат арқылы жүздесті. Кітапханаларды жаңаша үлгіде өзгерту бойынша әңгіме өрбітті. Қатысушылар бұл басқосудың маңызы зор екенін айтады. Адамдарды кітап оқуға қызықтыру үшін IT технологияларды пайдаланып қарекет қылған дұрыс деген пікірде. Енді батыстан, оның ішінде Ақтөбе өңірінен келгеннен кейін мен үшін бұл өрісті Өскеменнің өлкесіндегі, оның үстінде қазақ әдебиетінің классик жазушысы Оралхан Бөкейдің атындағы кітапханаға келуім ерекше серпін берді. Мына бүгінгі конференцияда ең бірінші менің көңіліме ерекше ұялағаны осы Оралханның атының дәріптелуі және сонымен қатар мына бүгінгі технологияның дамыған заманында жастарды, жасөспірімдерді, оқырман қауымды жаңа технологиямен қамту бағытында жұмыс жасалып жатқан ерекше қарқынды көріп отырмын мен кітапханадағы. Әр өңірден келген кітапханашылар болашақта Өскемен қаласындағы кітапханалармен тығыз байланыста жұмыс істеспекке ниетті. Басты мақсаттары тәжірибе алмасу. Келген әріптестерімізге кітапханамыздағы барлық заманауи технологияларымызды көрсетіп, өзіміздің жұмыс істеу тәсілімізді ол кісілермен тәжірибе бөлісудеміз. Атап айтар болсақ, біздің мультстудиямыз, сенсорлы үстеліміз, кино залымыз, тағы да басқа технологияларымыз барлығы осы келген әріптестерімізге таныстырылды. Оралхан Бөкей атындағы мәдениет ошағы заманауи технологиясы бар мекеме. Конференцияда осы жөнінде сөз өрбіді. Қонақтар қызығушылық танытты. Медет Жұмабай, Тимур Очиски, Алтай ақпарат.